наши тоже воевали. Пожалуйста, почти минутой молчания. Аталарымыз елін қорғап, жерін қорғап, қан төгіп, бізді осындай әдемі өмірді бізге сыйлап отыр. Сол ата-бабаларымыздың аруақтары ырза болсын. Мен өзім әкем де соғысқа қатысқан, мен жолдасымның әкесі де соғысқа қатысқан, соғыс ардагерлері бәрі. Еліміз тыныш болсын, соғыс болмасын еш уақытта. Аспанымыз ашық, бейбітшілік өмір болсын, бейбітшілік заман болсын, құрметті демалушылар. Емдеріңіз шипа болсын, мейрамдарыңыз құтты болсын. Еліміз сау болсын, Қазақстанымыз одан да көркейе берсін, өркендей берсін. Тағы құттаймыз. День Победы, девятого мая. Праздник мира в стране весны. В этот день мы солдат вспоминаем, не вернувшихся в семьи с войны. В этот праздник мы чувствуем дедов, защитивших родную страну, подарившим народу победу и вернувшим нам мир и весну. Победы отмечает вся страна. Надевают наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад. Их задумчиво с порога вслед им бабушки глядят, провожают их. День Победы порохом пропал. Это праздник сияною на висках. Столовойға бара жатырмыз бәріміз. Столовойды сейчас атаковать етеміз. Расцветали яблони и груши, полны туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег крутой. Қолдарыңызды көтеріңіздер! Қолдарыңызды! День Победы! День Победы! День Победы! Құрал жарақтарыңдар алыңдар. Ой, қарыңдар. Машин жауы кетті ғой қарайын.
что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.